Junior. Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Нубик, достар. Бүгін біздер Hypixel деген керемет серверде, яғни Hide and Seek ойнайтын боламыз. Бұл жай ғана Hide and Seek емес, достар. Hide and Seek дегенде біз, яғни, бот болып жүреміз, достар. Қараңыздар, бот болып жүретін боламыз. А, біз енді іздейміз, достар. Бұл жерде, яғни, шын адамды табуымыз керек. Яғни шын адам болғанда, бұлар бот секілді жүреді, яғни арамызда бар ішінде. Так, ішінен енді шын адамды табуымыз керек, яғни ботты ма, білмеймін. Ботты тапсақ, бізден бір хп алады, достар. Сондықтан біздер қазір шын адамды тауып көрейік. Так, мынау че-то подозрительный, мында келе, мешок. Так, давай, ұрып көрейікші. Міне, міне, таптым, достар. Ема, уже тауып алдым уже. Қалай мен шын бот па, шын бот емес па, соны білуіміз керек мына жерде. Так, мынау подозрительный. А, ема, мынау бот екен, бот екен, достар, мынау бот екен. Менен бір хп алды. Так, давай, басқа адамды іздеп көрейік. Так, че-то мынау че-то не то болып жүр. Так, мынаны аңдып көрейікші, мынаны аңдып көрейік. Міне, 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 мынаны аңдып көрейік. Давай. А, ема, мынау да бот болып шықты, достар. Міне, сарыдағы бот болып шықты. Мынаны көрейікші. Ема, тағы, достар. Ема, мына жерде боттарды, яғни шын адам мен ботты салыстыру өте қиын, қайсысы бот, қайсысы адам екенін. Так, ну че-то Стив че-то не то. Ей, пацан, ей, пацан, че-то не то болып жүрсің сен, а. Так, бір орында тұрып қалды, ұрып көрейікші. Так, ұрылмайды, достар, қараңыздар, ұрылмайды мынау. Білмеймін, ұрылмайды. Жақсы, бұл не бот шығар деп ойдамын. Так, басқа жерде іздеп көрейік. Мынау че-то. Так, так, осылай аңдимыз, достар, бот па, әлде шын адам ба? Ұрып көрейік. Ема, мынау бот болып шықты ма? Е, достар. Так, уже менде тек бір киллс бар, бір адамды өлтірдім. Так, іздейміз, іздейміз, қайсысы бот екен, а, қайсысы бот екен? Так, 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 менде бір өмірім қалды, достар. Ема, ойлаңыздаршы, бір өмірім қалды. Так, қайсысы бот екен, мен білмеймін, достар, бұл жерде қайсысы бот. Так, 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 іздеп көретін боламыз. Іздейміз, іздейміз. Так, давай, давай, давай. Че-то подозрительный ешкімді көріп тұрған жоқпын мына жерде. Так, мына Стивтер че-то не то. Іздеп көрейік, іздеп көрейік, достар. Подозрительный біреуді байқап тұрсыздар ма мына жерде? Че-то шрифтпен айырып жатыр біреу мына жерде. Так, шын адам жүрсе қандай болады, яғни боттың жүрсе қандай болады? Мынаны көрейікші. Өте керемет паркуристер өтіп жатыр. Мен хайдес болдым, достар, қараңыздар. Хайдес, яғни бот болып жүремін мен. Мен енді бот болып жүремін, енді мені іздейтін болады, яғни шын бот екенімізді тауып көретін болады. Сіздер уже түсінген шығарсыздар деген ойдамын. Давай, іздеп көріңдер. Ал шын ботпен, яғни шын адамды тауып көріңдер. Ал давай, іздеп көрің. О, так, мен ұрған жоқ. Так, өкінішке орай, мен ұрған жоқ. Уф, жақсы болды. Так, мен тупой сияқты жүремін мына жерде. Так, тупой сияқты жүремін, тек миы айналып жүрген адам сияқты. Мінекей, осылай. Так, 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 че-то анау мені көріп қалған сияқты. Че-то бір қыз мені тауып көрген сияқты, че-то артымнан еріп келе жатыр. Тупой. Ема, достар, мынау мені әлі аңдып келе жатыр артымнан. Давай, артымнан аңдып келе жатыр. Так, осылай аңдып келе жатыр мынау мен. Че-то әні ананы ұрып көріп жатыр. Так, хпсы кетіп қалды ананың. Так, мана қыз мені шатастырып алды. Ема, достар, мені тауып алды. Ема, мынау қалай тауып алады, достар? Е, кеттік, біз үшінші катка ұнайды деген ойдамын. Так, біз сикерспін, достар. Сикерс, сикерс, яғни сикерс дегенде біздер енді іздейтін боламыз нағыз, қалай айтсам болады, нағыз маньякты ма, сондай типа, сондай нағыз адамды іздеп көретін боламыз, достар, мына жерде. Так, давай, давай, подозрительный ешкімді көріп тұрған жоқпын. Ей, чувак, міне, мен сені таптым. Мешок, мынау уже мынаны басып көріп жатыр рычагты. Боттар олай істемейді, достар, шынымды айтайын, уже оны байқап қалдым. Уже бір хилс болды. Так, так, қайсысын өлтірсем болады? Так, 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 мынаны ұрып көрсем бе екен, а, достар? Менен хп алады бірақ. Так, іздеп көреміз, іздеп көреміз, достар, қайсысы шын бот екен. Так, мыналарды аңдып көрейікші, мынаны аңдып көрейікші. Так, че-то мынау подозрительный болып жүр. Так, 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 давай, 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 давай. Ну че-то мынаны ұрып көрейікші. Так, ой, ема, бот болып шықты, достар. Нағыз ботты табу өте қиын бұл жерде. Өздеріңіз де ойнап көріңіздер. Өте қиын екен. Так, давай, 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 іздеп көрейік, іздеп көрейік. Так, Хайдерс win, достар. Олар ұтып кетті. Осымен менің видеом аяқталды. Сендерге осы видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса, лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Давайте, достар, аман болыңыздар.